Ал Нур-Султанда мереке қарсаңында ерекше балаларға арналған 2 оңалту орталығы ашылды. Онда аутизм диагнозы бар жасөспірімдер ем қабылдайтын болады. Қос нысан ерекше күтімді қажет ететін балалардың 50%-на дейін қамтуға мүмкіндік береді деп жоспарлануда. Бұдан бөлек бас қаланың бірнеше жеке тұрғын үй кешендеріне табиғи газ тартылды. Мереке күнгі жағымды жаңалықтар туралы толығырақ әріптесім Асылбек Тойбектің сюжетінде. Елорда күнне орайластырылып ашылған мына оңалту орталығы күнне 200 балаға дейін қабылдауға қауқарлы. Онда БЦП, аутизм және басқа да аурулары бар ерекше күтімді қажет ететін балалардың денсаулығын сауықтыру жұмыстары жүргізіледі. Айта кетейік, қалада аутизм дертіне шалдыққан 5500 бала бар. Жақсы болды. Бұрын бізге түрлі емханалар мен орталықтарға баруға тура келетін еді. Бізге үнемі физиотерапия алып тұру керек. Қазір баланы оңалту үшін барлық қажетті қызметтерді осы орталықтан, яғни бір жерден алуға болады. Бұдан бөлек қала күнде бірқатар әлеуметтік нысандар мен жеке тұрғын үйлер табиғи газға қосылды. Тұрғындар экологиялық ахуал жақсаратынына, қыстың күндері пеш жағу машақатынан құтылғандарына қуанышты. Бұл жобаны бастап берген елбасына алғыстары шексіз. Сейчас намного будет. Елорда күні қарсаңында ерекше қуанышты жағдайды атап өткен жөн. Бізге көгілдір отын келді. Пеш жағып көрген жандар ғана бізді түсінеді. Қыста аспанымыз түтіннен көрінбейтін. Енді бәрі өзгереді деп ойлаймыз. Көктал тұрғындары негізінен қарт адамдар. Енді оларға әлдеқайда жеңіл болады. Көмір сатып алудың қажеті болмайды. Елордада өткен жылы 1000 шақырым магистралды газ құбыры жүргізілген болатын. Ал биылғы жылыту маусымында газ желілері жеке сектордағы 8000 үйге тартылады. Жалпы қалада 2023 жылға дейін өндірістік сектор мен тұрғын үй алаптарын газдандыру үш кезеңмен жүргізіледі деп жоспарланған. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.